Капитан боксшысы Энтони Джошуа көптен күттірген Геннадий Головкин мен Сауль Альварестың кездесуінде кімнің мерейі үстем болатынын айтып, болжам жасапты. Орта салмақтағы дивизион көсемі Геннадий Головкин мен Сауль Альварес 16-шы қыркүйекте Лас-Вегаста жұдырық түйістіреді. Энтони Джошуа алдағы айқаста Альваресті қолдайтынын білдірді. Шынымды айтсам, маған Головкин ұнамайды. Әрі Канелоны да баяғыдан танимын. 27 жастағы жігіт үлкен жетістікке жетті. Алдағы 10 жылда ол бокс жұлдыздарының біріне айналып, бұдан да биік белестерді бағындырады. Бірақ бұл жолғы төбелесті оған қарсыласына тойтарыс беру қиын. Өйткені Головкин майталман боксшы, бірақ Канело да осал емес. Сондықтан соған бәс тігемін. Дейді Джошуа. Боксинг Сын басылымының дерегінше мексикалық Сауль Альварес пен өтер жекпе-жекте қазақстандық чемпион Геннадий Головкиннің WBC, WBA, IBF және IBO секілді 4 титулы тігілген. Дүниежүзілік боксшылар кеңесі осы айтулы кездесуге орай арнайы дайындалған белбеуді көрсетті. Белдікті жасау үшін суретші Луис де ла Круз бен оның ағасы Серджио екеуі 300 сағатын сарп етіпті. Бостон Ред Сокс бейсбол командасы қарсыластарын анду үшін Apple Watch құрылғысын қолданыпты деп жазады New York Times. Тамыз айының орта шенінде Янкиз командасының бас менеджері Брайан Кэшмен бейсболдың бас лигасының басшылығына шағым түсіріпті. Сөзіне дәлел ретінде Ред Сокстың бапкерлік құрамының ойын алдындағы іс-әрекеті түсірілген бейне жазбаны да ұсынған. Бұл роликте қызметкерлердің бірі Apple Watch көмек матч трансляциясын тамашалап отырып, кетчердің доп қағып алмас бұрын белгі бергенін байқап қалғаны көрінеді. Осы ишараның құпиясын ашқан Red Sox ойыншылары бірнеше секундтан кейін доптың қалай берілетінін байқап дайындалып үлгеріпті. Әрі бұл тактика команданың жеңіске жетуіне себеп болған көрінеді. Қазір тергеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мұндай жағдай бұған дейін болмаған. Сондықтан осы тәсілге тыйым салатын ереже жоқтың қасы. Әрі команданың әрекеті ойын нәтижесіне қаншалықты әсер еткенін анықтау қиын. Демек ереже бұзушылық орын алғанын дәлелдеу де оңай емес. Дейді лига комиссары Роб Манфред. Басылымның жазуынша мұндай жағдай бұған дейінде болған. 1951 жылы Нью-Йорк Джайантс командасы дәл осылай қарсыластарын қапы қалдырған екен. Арада жарты ғасыр өткенде ғана Джайантс командасы қарсыластарының кетчерінің қимылын телескоптың көмегімен біліп алғаны мәлім болды. Ұлттық баскетбол қауымдастығындағы Хьюстон Рокетс командасының баскетболшысы Джеймс Харден мәрттік танытып, Харви дауылынан жапа шеккендерге көмек ретінде қомақты қаржы аударды. Техасты дүрліктірген табиғат апаты 26 тамыз күні түнде орын алған еді. Харвидің екпінінен 51 адам мерт болды. Ал ақш тарихындағы ең орасан дауыл саналған желден келген шығын 100 миллиард долларға жуықтады. Рокетсің жұлдызы Джеймс Харден Хьюстон қаласының мэрі Сильвестер Тернермен кездесті. Олардың екеуі де баспасөз мәслихатын ұйымдастырып, баскетболшының тасқыннан зардап шеккендерге миллион доллар беретінін жеткізді. Делініпті қауымдастық сайтында. Бұған дейін Хьюстон Рокетстің қожайыны америкалық миллиардер Лесли Александр Харви дауылының құрбандарына арналған көмек қорына 10 миллион доллар көлемінде ақша аударып, мырзалық жасаған еді. Тағы 4 миллионды осы қорға Хьюстон Астрос клубының иелері аударыпты. Атлетиконың бас бапкері аргентиналық Диего Симеоне испандық футбол клубымен арадағы келісімді 2020 жылдың 30 маусымына дейін ұзартты деп хабарлайды ESPN. Бұған дейінгі келісімнің мерзімі 2018 жылы тәмамдалатын. Атлетико тізгіні 2011 жылдан бері Симеоненің қолында. 47 жастағы маман мадридтік клубты Испания чемпионатында жеңіске жеткізді. Ел кубогы мен суперкубок үшін тартыста да команда мерейі үстем болды. Симеоненің басшылығымен Атлетико Еуропа Лигасын жеңіп, УЕФА Суперкубогының иегері атанды. Бұл клубтың болашағы жарқын болғандықтан мен осында қала беремін. Ал болашақтың іргетасы бүгіннен қаланады. Дейді Диего. Биыл аргентиналықтың клубқа жетекшілік еткеніне 7 жыл.